Баршаңызға сәлем достар. Ауызашар дастарханына арнап өте дәмді, оңай, 10 минуттың ішінде 4 түрлі салаттың рецептімен бөлісемін. Каналымнан алыстамай видеомды соңына дейін көріңіздер. Бұл салаттар өте дәмді және де желінетін тойымды салаттар. Сондықтан видеомды соңына дейін көріңіздер. Енді сәбізімізді мен алдын ала теркадан өткізіп алғамын. Осындай үккіштен өткізіңіздер. Енді қиярымызды да тура осы видеода көрсетілгендей етіп тураймыз. Мен керекті қоспаларды төмендегі описаниеге жазып қалдырамын, сол жерден көре аласыздар. Және де салаттың мөлшерін көбейтіп азайта аласыздар қалауыңызша. Мен енді біздің үйде салатты аса жақсы көрмегендіктен көп істеген жоқпын. Осылай мөлшермен ғана жасадым. Енді қиярымызды сәбізіміздің үстіне саламыз. Енді редискілерімізді де осылай видеода көрсетілгендей етіп тураймыз. Енді салатный листімізді осындай видеода көрсетілгендей етіп тураймыз. Үлкендеу етіп турайсыздар. Қызанағымызды да турап аламыз. Қызанағымызды да үлкендеу етіп тураймыз. Достар, менің каналым ұнаған болса, міндетті түрде тіркеліп алыңыздар, мені қолдап. Сіздердің қолдауларыңыз мен үшін маңызды, сондықтан каналыма тіркеліп, жақындарыңызбен бөліссеңіздер, алдағы уақытта сіздер үшін өте керемет, оңай рецепттермен бөлісетін боламын. Енді қызанағымызды да осы көкөністеріміздің үстіне саламыз. Мен тек қана укроп пен көкпияз ғана қостым. Сіздер қалауыңызша петрушка қоссаңыздар да болады. Ал көкпиязымызды тура осы видеода көрсетілгендей етіп, ұзынша етіп тураймыз. Енді турап алғандардың үстіне алдын ала турап алған чесногымызды да осылай саламыз. Және де үстіне енді қызып тұрған, алдын ала қыздырылған майды құямыз. Міндетті түрде майды қыздырып алыңыздар. Енді үстіне құямыз. Енді осының үстіне жаңағы тұзымызды саламыз, қара бұрыш, әркім қалаған дәмдеуіштерін салса болады. Енді қолымыздың вилканың көмегімен емес, қолымыздың көмегімен жақсылап араластырамыз. Астын үстіне қаратып барынша бүкіл жеріне араластырамыз. Мен осы салаттың бүкілін ауызашардан алдын бір 20-25 минут алдын бастадым. Бүкілін алдын ала турап алсаңыздар, өздеріңізге де оңай, тез дайын болады. Ал қыздар, бірінші салатымыз дайын, ауызашар столына қоя берсеңіздер де болады. Енді мен қазір сіздерге екінші салатымды көрсететін боламын. Ал екінші салатымызды бастасақ, енді қиярымызды осы видеода көрсетілгендей етіп ұсақтап турап аламыз. Бұл да дәмді, тойымды салат, және де жеңіл жасалатын салаттардың бірі. Енді жұмыртқамызды да турап аламыз. Жұмыртқамызды да мен алдын ала қайнатып алғамын, дайындап.
Енді қиярымыздың үстіне жұмыртқамызды саламыз. Енді осы массамыздың үстіне консервідегі жүгерімізді саламыз. Енді укропымызды да осылай ұсақтап турап аламыз. Бұл жерде сіздерде жаңағы петрушка болса, петрушка қоссаңыздар болады. Енді майонезімізді да қосып алдық. Енді осы массамыздың үстіне қазір ірімшік қосатын боламыз. Міне тура осы видеода көрсетілгендей етіп, ұсақтап, ұзынша етіп тураймыз. Енді бүкіл массамызды жақсылап араластырамыз. Бұл салатымыз да өте дәмді болды және тез дайын болды. Енді біздер бұл салатымызды дайындап алдық. Енді үшінші салатымызды дайындасақ бола береді. Үшінші салатымызда оп-оңай. Енді біздерге алдын ала турап алған редиска керек болады. Редисканы мен осындай домалақша етіп турап алдым. Енді қиярымызды да тура осылай етіп турап аламыз. Енді бұл жерде біздерге жұмыртқаның сарысы емес, ағын осылай ұзынша етіп тураймыз. Енді укропымызды да турап аламыз. Укропты мен сіздерге жуылу жолын айтайын лайфхак ретінде. Енді әркім әртүрлі жуады ғой. Ыдысымызды 20 минут алдын ыдысымызға укропымызды салып, үстінен тұз салып, 20 минутқа қойып қойсаңыздар бүкіл мусорын алып шығады. Енді міне жақсылап жайғастырып алдық ыдысымызға. Енді ортасынан майонезімізді құйып, осы бүкіл турап алған көкөністерімізді араластырамыз. Ешқандай да қиын емес, өте оп-оңай салаттар. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Міндетті түрде келген қонақтарыңызға да, отбасыңызға да ұнайды. Сондықтан жасап көріңіздер. Салатымыз дайын болып қалды. Бүкілін араластырып алдық. Енді жұмыртқаның сарысын арнайы үкіштен өткіземіз. Үстінен осы тура видеода көрсетілгендей етіп жасайсыздар. Үшінші салатымыз да дайын болды. Тура осылай жасайсыздар. Столға қоя берсеңіздер болады. Енді төртінші салатымызға кезек келді. Енді төртінші салатымызда осындай пекинский капустаны алдын ала турап аламыз, ірілеу етіп, және де қайнатылған тауық етін, және де қайнатылған жұмыртқамызды осылай ірі етіп турап, үстінен тұз салып, және де лимон согын құйып, үстінен майонез қосып, жақсылап араластырамыз. Дым қиын ештеңесі жоқ, және де желінетін оңай дәмді салаттар. 10 минуттың ішінде 4 түрлі салат жасап тастадым. Ас болсын, келесі видеомда кездескенше сау болыңыздар.